Саламатсыз ба, құрметті тыңдармандар. C++ курсымызды жалғастырамыз. Бүгінгі өтетін тақырыбымыз екі өлшемді жиындар. Алдыңғы сабақ біз бір өлшемді жиындарды өткен едік. Типі, өткен сабақ өткен жиындардың типі, қараған мысалдарымыздың бәрінің типі int болған, бүтін сандар болған. Алдын ала берілген жиындарды былай жазған едік. Мысалы, мынандай сандар берілген болсын. Өлшемін жазбай тұрайық. Кез келген сандарды жаза салайық. Енді бізге бүтін болу шарт емес, мына жерде типін ауыстырсақ та болады негізінде. Бүтін емес сандарды қабылдайтын болсаңыз, онда double деп жазасыз, немесе float деп жазасыз. Бүтін емес сандарды да ішіне жазуға болады сонда. Бүтін емес дегенде нақты сандарды. 2.1 мысалы. 2.9. Төрт бүтін сан бола қойсын біреу. Және біз көрген нәрсеміз өткен сабақ. Біз қолдан өзіміз сорттаған едік оны. Енді оны сорттайтын дайын функцияларымыз да бар. Бүгін соны көрейік. Мысалы, мынандай библиотекамыз бар. Алгоритм деген библиотекамыз бар. Оның ішінде, алгоритм деген библиотеканың ішінде сортировать деген дайын функциямыз жайласқан. Мыналарды сорттау үшін, өсу тәртібінде сорттау үшін сол дайын функцияны қолданып көрейік. Алғашқыда сортталмаған түрін шығарайық бұны. Экранға сортталмай тұрып бір көрсетейік. Size of num double болса нешеге бөлеміз? 8-ге бөлеміз. Немесе кешегіде айтқанымдай size of бірінші элементін жаза саламыз. Немесе, егер де сіздің жиыныңыздың размері нақты білетін болсаңыз, онда бұлардың бәрін жазбай-ақ осы жерге осы санды жазсақ та болады. Мына жағдайда неше өлшем? 1, 2, неше элемент бар? 3, 4, 5 элемент бар. Мынаның бәрін жазбай-ақ шатасып кетпеу үшін өзіңізге 5 деп қойсаңыз да болады, қысқа болады сонда. Яғни қазір элементтерін экранға шығарғалы жатырмын.
сортталмаған кезіндегі жиым. Енді оны сорттаймыз, сосын сортталған кезінде деп шығарамыз. Ол функцияның аты сорт деп аталады. Сосын массивтің атын жазамыз бірінші. Жиымның аты num. Одан кейін num қосу дейміз да. Соны размерін жаза салдым. 5 болғандықтан мына жерде 5 элемент болғандықтан мына 5 жаздым. Енді сортталған жағдайын шығарамыз экранға. Болды. Істетіп көрейік. Не көрген болсаңыздар, сортталмаған кезде шығарып тұр, кейін сортталған кезде. Мына біреуді жаңа қатар дегенді қоюды ұмытып кеткенбіз, жаңа қатардан шығарсын. Міне, сортталмаған күйі, одан кейін сортталған түрі. Мына жерде кейбір сандар алдын ала сортталып тұр. Мынаны бірінші жазайық. Мынаның жаман жері, мынандай қылып 5 деп жазудың жаман жері, егер біз мына жерде шатасып тағы бір сан қосып жіберсек 6 болып кетсе, онда істемей қалуы мүмкін. Сондықтан мен көбіне мына жерге size of деп бағанағыдай жазамын бәрін. Соны мына жерді өзгертіп жатсаңыз, мына жерде өзі автоматик түрде өзгеріп жатады. Егер size of деп жазсаңыз, размеріне қарай өзгеріп жатады. Міне, сортталмаған түрі. Кейін өзі сорттап қойды. 2 де 1 бірінші болып шыққан, 2 де 9 екінші, 3 де 5, 4, 5 де 2. Яғни осындай. Кейін кемею тәртібінде деген де бір. Кемею тәртібінде сорттау. Яғни кемею тәртібі алғашқыда оны сорттаймыз мына түрінде сортировкамен. Одан соң сортталған массивімізді кері аударамыз. Кері аударсақ, сонда сорт кему тәртібінде сорттағандай болып тұрады. Яғни келесі функциямыз reverse деген. Ол да осы библиотеканың ішінде жайласқан reverse деген. Яғни аудар деген. Сорттап болып біз теріс аударсақ, сонда кему тәртібінде сорттағандай болады. Ол да осылай жазылатынның іші, reverse функцияның іші, дәл осы sort деген функцияның ішіндегідей болып жазылады. Параметрлері осылай жазылады. Reverse-ті одан кейін істейік. Мынау бірінші өсу тәртібінде. Өсу одан кейін кему. Кему тәртібінде. Не, сортталмаған күйі бірінші қатарда 5 де 2-ден басталған 4, одан кейін 2 де 1, одан кейін өсу тәртібінде сортталған 5, 2 де 1, 2 де 9, 3 де 5, одан кейін кему тәртібінде 5 де 2,
4 3'te 5 mi? Бұл жақсы істеп тұр бәрі. Яғни қазір мен бұны көрсетіп отқан себебі мынандай дайын функцияларымызда көп негізі. Оның бәрінің есімдерін есте сақтай алмаймыз. Сондықтан мен өткен кезде сіздерге ол функцияларды таныстырмай қолдан жасаған едік, мысалы өсу дегенді өткен сабақта былай сорттау қолдан жасадық, мынадай қолдан жасап үйренген жақсырақ. Себебі функцияны есіңізге түспей қалса, мына дайын функция еске түспей қалса, қолдан өзіңіз жасай саласыз. Оның айырмашылығы мына жерде өзіміз жасап жатырмыз, ана дайын функцияда өсу сорттау деген функцияда біз үшін мынаны дәл осы нәрсені жазып мына библиотеканың ішіне сақтап қойыпты. Мына алгоритм деген библиотеканың ішіне сақтап қойыпты. Біз тек қана сол функцияның есімін білу керекпіз, сөйтіп шақыру керекпіз. Мына библиотеканы шақырамыз бірінші алгоритм деп, кейін сол функцияның есімін біліп шақыру керекпіз. Сорттау, оның одан кейін параметрлерін дұрыстап жазу керекпіз. Яғни сол функцияға жіберетін нәрселеріміздің аттарын дұрыстап жазу керек. Оларда еске түспеуі мүмкін, бұл қайтып жазу керек екен. Яғни мына жерде 6 сан болса, мына жерде де 6 болу керек элементі. Сондай жерлеріне шатасады адам. А қолдан жасасаңыз, ол ешқандай функцияға қажет жоқ, бәрін өзіңіз қолдан істей аласыз. Сонда да біліп қойғанымыз үшін дайын функцияларымыз көп негізінде. Осы ғана емес, басқа да мен білмейтін функциялар бар. Жарайды, бүгінгі тақырыпқа қайтып келейік. Бүгін екі өлшемді жиындарды өтеміз. Тағы бір айтатын нәрсе, мына жерде біз өткен сабақта int деген бүтін сандарды қараған едік, тек негізінде басқа типтеріне ауыстырсаңыз болады. Тек қана бүтін сан немесе қазір көріп жатқандай мынандай бүтін емес нақты сан емес, басқалар типтерді жазсақ та болады. Мысалы char дегенді осы мысалды чармен істетіп көрейік. Char деген символдық тип, символдар жазылады. Символ жазылған кезде олар мынандай тырнақшаның ішіне жазылады. Әріптер жазамыз мысалы. П әрібі одан кейін латынша. С әрібі. Осылай жазамыз. Енді осыны да сорттап көрейік. Бұны қалай сорттайды? Яғни ол білет A әріпіне кішірек сан беріледі. B-ға сәл көбірек. Солай сорттап, кейін бізге алфавит түрінде шығару керек. A, B, C, D деп. Түсінікті болу үшін мына жерге бір жағын әріптерді қояйық. А-дан кейін Б келеді, С деген әріпті қояйық, мына жерге Д, мына жерге Е, A, B, C, D, E дегендей. Әзір осыны да сорттаймыз. Сотталмаған кезіндегісі мына жердегідей алып шығара салады. E, C, D, B, A мына жердегідей, одан кейін өсу тәртібінде соттаған A, B, C, D, E деп, одан кему тәртібінде соттаған E, D, C, B, A деп. Яғни бұл нәрселер тек қана бүтін сандар үшін емес, нақты сандар үшін де істейді, char үшін де істейді, символдық типқа да істей береді. Так, бүгінгі өтетін тақырыбымыз ол екі өлшемді массивтер. Екі өлшемді массивті мына жерде
Екеуі жазылады. Екеуі көрсетілген болады. Сосын алдын ала берілген массивтарды жазатын болсаңыз, олар да дәл осындай деп жазыла салады. Мысалы, 3'ке 3 деген массив, ол матрица түрінде болады. 3'ке 3 деген, яғни 9 элементі болады. Жаңа мына оқулығыңызда көргендей, 3 қатар 3 баған болады, егер 3'те 3 деп жазсаңыз. 3'ке 4 десеңіз, онда 3 қатар 4 баған болады. Жарайды. 3'ке 4 дейік, мысалы. Сандары алдын ала берілген болсын. Және ол бүтін емес болсын, осылай дабыл болсын. Сандарын алдын ала беретін болсақ, осылай жазамыз. Сәл түсінікті болу үшін, өзімізге де шатасып кетпеу үшін, мына жерге фигурный скобканың ішіне тағы бір фигурный скобка жазамыз. Қауыс. Төртеу болса, төрт санды жазу керекпіз. Он. Бір. Үш қатар болу керек. Төрт баған болу керек. Міне, бір, екінші баған, үшінші баған, төртінші баған. Сосын, үш қатар болу керек. Жеті, алты. Міне, осылай алдын ала берілген матрицаны жазатын болсаңыздар, осылай алдын ала беруге болады. Сосын экранға шығару. Экранға матрица күйінде шығарса да болады, немесе бір қатарға барлық сандар шығарып тастаса да болады. Матрица түрінде шығаратын болсақ, онда біріншісі i дегеніміз ол қатарлар саны. Қатарлар саны бізде үшеу ғой. Мына жерде көріп тұрғаныңыздай үш деген қатарлар саны ол. Сол үшін мына жерге үш жазамыз. i. Одан кейінгісі бағандар саны. Сәл арасын ашып қою үшін мынаны қосамын. Одан кейін мына жерде жаңа қатардан деп жазамын. Жаңа қатарға. Курсор жаңа қатарға алып келеді. Болды. Енді экранға шығара саламыз. Міне, көріп тұрғаныңыздай, матрица түрінде бәрін жазып шығады. Міне, астыңғы қатарлар сәл қысылыңқырап қалған орындар. Енді бұл тек қана дабыл үшін емес, мына жердің типін ауыстырсақ, онда басқа типтағы элементтерге де дәл осылай жұмыс жасай береді ол. Char десек онда тырнақшаның ішіне жазу керекпіз символды. Int болса мына бүтін сандарды жазып шығу керекпіз ондай болса.
Инт болса барлығы бүтін болу керек. Міне көріп тұрғаныңыздай инт бүтін сандар үшін матрица түрінде шығарып қойды. Бүгінгі көретін мысалдар мыналар. Алдын ала берілген жиынның барлық элементтерінің суммасы мен арифметикалық орташасын шығаратын программа жазыңыз. Яғни мынаның берілген алдын ала берілген болса осылай жазамыз. Алдын ала берілген санның орташасын жазу керекпіз. Суммасын шығару керекпіз. Так, ондай болса, бірінші суммасын шығару керек боламыз. Онда мен тағы бір айнымалы жариялайым. Сумма деген. Сумма нөлге тең деп қоямын алғашқыда. Сосын мына жерде экранға шығарып жатады. Ал мен болсам суммаға қосып жатамын соны. Сум тең сум плюс нум ай джей деп қосып жатамын. Әр сумманы қосады ол. Сосын экранға шығара саламын. Cout суммасы деймін. Мысалы суммасы жаңа қатардан жазайық. Жаңа қатардан шығып тұрсын. Суммасы одан кейін арифметикалық ортасын шығаруым керек. Ариф орт деп қояйын. Орташасы. Ол сумма бөлу. Сумма бөлу нешеге болады? 3 көбейту 4-ке. 3 қатарымыз бар, 4 бағанымыз бар. Ол дегені 12 элемент болады. 12, 12-ке бөлу керек біз. 3 көбейту 4-іміз 12-ке дейін. Осылай жазамыз. Тексеріп көрейік. Суммасы 60-қа тең. Орташа арифметикалық ортасы 5-ге тең. Келесі мысалымыз. Жиынның ең кіші және ең үлкен элементтерін шығаратын программа жазыңыз. Яғни мына берілген массивтің мына жиынның ең кішісі мен ең үлкен шығаратын программа жазу керек. Яғни немесе мынау. Мынаның көшір боламын. Қайттан жазып отырмау үшін. Ең үлкен ең кішісін тексеріп жатамыз. Онда бір айнымалы жариялаймыз мына жерге. Екі айнымалы жариялайық. Макс мин деп.
Так. Макс мен минді екеуін алғашқыда теңестіріп қояйын. Бір санға. Ну, 0-0-ге тең болсын. Одан соң экранға шығарып жатқан кезде мына жерде if-ті қояйын. Егер max үлкен болса, минимум үлкен болса, num i j-ден онда минимум тең болады num ij-ге. Дәл осындай макске де солай. Тек қана айырмашылығы мына жерде кіші деп қараймыз. Максимум деген санымыз мынадан кіші болса, онда мынаны меншікте болады, көшір болады оның өзін. Макс деп. Сақтап қоямыз. Осын, сосын соңында экранға шығарып қоямыз. Макс минут. Макс 10. Жаңа ватадан деп қояйық. Жаңа ватадан шығарсын. Одан соң минимум тең сондай. Минимум тең минимумға. Тексеріп көрейік. Так. Мына жерде максимум 10 деген сан, мына жерде как раз максимум 10 деп шығарып тұр. Минимум деген 1 мына матрицаның ішінде, мынау да минимум 1-ді тауып тұр. Дұрыс шығарып тұр яғни. Не болып жатыр? Бұл жерде қысқаша түсіндіріп өтіп кетейік. Матрицаны алдын ала біз сандарды бере салдық. Кездейсоқпен берсек те болады. Өткен сабақ түсіндірген едім кездейсоқты қалай енгізу керек екенін сандарды. Одан соң макс миним деген айнымалыларды жарияладық. Бүтін сандар айнымалысы. Оларды алдын ала бір санға теңей салдық. Яғни мына массивтің мына бір жиынның бірінші элементіне теңей салдық. Мынау 0-0 деген бірінші элемент. Бірінші элемент 5-ті қабылдап алады екеуі де. Макс та минимум да соны қабылдап алады. Одан кейін егер де сол 5 минимумда 5 бар ғой қазір. 5 деген санымыз мынадан үлкен болса, онда мынаны көшіріп ал өзіне деп айтамыз. Меншікте бол. Әр қадамды тексеріп жатады, элементтермен салыстырып жатады. Ал мынау болса 5 деген сан мынадан да кіші, мынадан кіші болса, онда ол максимумтау керек. Онда мынау үлкен екен, одан 5-тен үлкен екен, онда осыны көшіріп алады өзіне. Ең соңында ең үлкенін көшіріп алады, мынау ең кішісін көшіріп алады өзіне. Сосын экранға шығарамыз. Келесі мысал. Екі матрицаның қосындысы мен айырмасын шығару. Екі матрица жазамыз. Алдын ала берілген немесе кездейсоқ матрицаны берсек те болады. Қайттан жазып отырмау үшін көшіремін. Мынау бір матрица. M1 дейік.
Матрица бір деген мағынада жарияланған. Келесі. М2. Матрицам, міне матрицам қосқан кезде немесе алған кезде олардың өлшемдері бірдей болу керек деген шарт бар математикада. Алгебрада яғни. Мына жерде қазір екеуін теңестіріп қойыппыз. Өлшемдері бірдей. 3, 3, 4, 4 деп. Мынаны қоссақ, мына сандардың екі есесі болады. Алсақ 0 болады бәрі, барлық элементтер. Яғни алғашқыда матрицаны экранға шығара салады. М1. Келесі де. Қосындысын және қосындысын шығарайық бірінші. Мына жерде былай жазайық. Мына матрицаны шығарады. Сосын М2-ні шығарады. Мына жерге қосу деген. Мынаны жазайық қосу. Одан соң тең деген жазайық. Тең деген символды. Екеуінің қосындысы тең болады мына екеуінің қосындысына. Тексеріп көрейік. Мынау не екенін түсінбей жатыр. Макс мин деген, ном деген жоқ деп жатыр. 60 сайын салам не ол. Міне, мына матрица қосу, мына матрица екеуінің қосындысы шығып тұр. Қосу деген мына бір нелеріміз де бар, символдарымыз да бар. Енді қосуды шығардық, айырмасы да дәл солай шығады. Мына матрица алу, мына матрица дейміз. Мына жерге алу жазамыз. Міне көріп тұрғансыздар жауаптар шықты. Қосындысы екеуінің жауабы мынау. Одан кейін алу 0 болып тұр, барлығы 0 шығып тұр. Тек қана мына жерде жаңа қатардан деп айтпағанбыз. Бұл жерге жарайды жаза салайық. Міне екі матрицаның қосындысы
Одан кейін екі матрицаны алу нөл, айырмасы нөл болыпты. Барлық элементтер нөл шықты. Дұрыс. Келесісі. Матрицаның төмендегі шешіп жасау шығару керек мынандай. 4-ке 4 матрица. Элементтер мына жерде бірлер, қалған элементтер нөл болып тұру керек. Осындай түрде қалай шығарамыз? Так, ондай түрде қалай шығарамыз? Бірінші мына жерге алдын ала былай жазсақ та болады негізі. 1100 деп. Бірақ бізге оны былай сол элементтерді ғана бірге айландырып, нөлге айландырып жазу керекпіз. Алдын ала ешнәрсе берілген болмай ақ қойсын. Себебі о туралы айтылмаған, берілген деп. Алдын ала берілген деп айтпаған. Сол үшін былай жазамыз, 4-ке 4 қыламыз. Матрицамыз M болсын. Барлық элементтерін нөлге толтырамыз. Тоқтай тұрыңыздар. Одан кейінгілердің ешқайсысы керек жоқ маған. Экранға шығара салайық. 4-ке 4 та, мына жерге 4-ке 4 деп жазамыз. Так, мына жерде M1 деген нәрсе жоқ деп айтады қазір маған. M1 деген нәрсе жоқ. Қате деп шығару мүмкін. 90. Міне, 0-ге 0, 0-дерді өздеріміз қолмен жазбасақ, онда басқа сандар шығып кетеді біздің матрицаның ішінде. Сондай болмасын десек, онда біз 0-ді қолдан жазу керекпіз. Қолдан емес, яғни меншіктеу керекпіз. 0 элементтерін, барлық матрицаның элементтеріне 0-ді көшіру керекпіз. Содан кейін экранға шығарсаңыз барлық элементтер нөл болады. Матрицаның барлық элементтері сонда нөл болады сонда. Мен тексеріп көрейік. Барлық элементтер нөл шықты. Нөлді енгізген кезде мынандай скобкалар керек жоқ маған. Міне барлық элементтер нөл. Ал енді арасын ашып қояйық. Барлығы элементтер нөл. Тапсырмаға қайтып келейік. Мына жерде 5-ке 5 екен. Нөлден бастап 4-ке дейін санасаңыз ол 5 элемент болады. 1, 2, 3, 4, 5. Мына жерде 5 болады. Сәл қателесіппіз. Онда 5-ке 5 деп жаза саламын. Мынаның жаман жері мына size of деп өткен сабақ жазатын едім. Соны жазбасаңыз барлық жерде ауыстыруға тура келеді қолдан. Бәрін 5-те 5 деп жазып шығу керек. Ал size of болса тек қана мына жерде ауыстыра салам, анау басқа жақтағылары автоматик түрде өзі ауысып жатады. Мынаның қазір 100 рет жазылған болса 100 ретмен барлық жерді ауыстырып шығуыма тура келеді. Ал size of болса еш жерде ауыстырмаймын, тек мына жерде ауыстырған кезде ол да ауысып жатады. Сайжоқ жазсаңыз пайдасы жол.
беске бес матрица нөл барлық элементтер қазір не үшін нөл берін енді бірлерді беріп шығамын себебі мына суреттегідей жағдайға алып келу үшін енді бірлерді қойып шығамыз мынау екі де екі деген элемент міне екі де екіге бірді қоямын так м екі де екі тең бір мынаны мынаққа қояйын жауабын көру үшін нәтижесін бірді бердім енді экранға шығарып көрейік ортасында бір тұра ма екен міне ортасындағы сан бір болып тұр біреуін жасадым енді мына үшеуі бір болу керек яғни үште бірден бастап үшке үш деген элементке дейін бірді қойып шығамын неше деген элемент еді үш индекс қатарлар саны үш онда екі не керегі жоқ маған екі цикл керегі жоқ мына жерге үш деймін ал мынау бағандар саны бірден бастайды үшке дейін бірден бастайды мына жер бірден бастаймыз бірден бастап төртке дейін десек сонда төрттің өзі кірмейді төртке дейін десек төрт кірмейді себебі мына жерде кіші деп қояды сонда төртке дейін өзі солай ма мынаны қояйық та жауабын көре салайық иә шынымен де міне бірді қойдым мына жерге де бірлерді қойып шықты дұрыс енді соңғы қатар алды соңғы қатарда бәрі бірге тең ол дегені қатарлар саны төрт төрттен бастаймыз да бәріне бір беріп шығамыз төртінші қатар міне одан соң нөлден бастап беске дейін деп былай жазсам бәріне бір беріп шығады енді тексеріп көрейік міне жасадық дәл суреттегідей шығып тұр міне мына суреттегідей шығып тұр бір мына жерде де бір мына жерде үш бір бар мына жерде де үш бір келесісінде барлығы бір мына жерде де барлығы бір дұрыс келесі есеп матрицаның элементтерін өсу және кему тәртібімен сорттау матрица элементтерін өсу және кему тәртібімен так мынаны көшіре салайын онда мынандай матрица берілген болса оны өсу тәртібімен және кему тәртібімен сорттау керекпіз
Şimdi bunun her türlü joldar soların biri never жол колдан сорттаймыз, яғни бәрін қолдан жасаймыз. Екінші оңай жолы дайын сорттау деген функциямыз бар, мынандай сорттап шығады. Бірақ ол матрицаны 2 де 2 матрицаға сорттай ма, оны білмеймін әлі. Екі өлшемдік матрицаға арналған ба, оны сонысын білмейміз. Тексеріп көрейік соны үшін. Алгоритм деген функциям тұр міне. Енді сорттап көрейік. Сорт. Num деп жазушы едік. Num. Одан кейін неше элемент болса соншасын жазамыз. Num. Num қосу. Бізде 12 элемент бар. Одан кейін экранға шығарып саламыз. Экранға шығарып саламыз. Ном деп. Тексеріп көрейік. 91-ші. Яғни бұл жерде істемей қалды. Істемей қалған себебі мына жерде 3-ке 4 деп жазылмаған. 3, 4. 3 себебі мына жерде 3 қатарымыз бар, 4 бағанымыз бар. Мына жерде 3 қатар, 4 баған бірдей болу керек. Әне жаман жері, size of жазбасаңыз, барлық жерде теңестіріп жүру керексіз. Size of деп жазсаңыздар, өткен сабақта өткендегідей, мына жеріне қарамайсыз сонда. Мына жерін өзгерткен кезде олар да өзгеріп жатады. Бірақ мына жерде біз қолдан жазып отырмыз бәрін. Енді тексеріп көрейік. Қандай қателік көрсеттік? Қысқасы, бұл жерде бұл жасап тұрған жоқ. Енді бір шешімі, екі өлшемді массивқа бұл жасап тұрған жоқ. Бір шешімі бар. Мына матрицаның элементтерін басқа бір өлшемді жиынға көшіреміз. Оны сосын сорттаймыз. Сорттағасын қайтадан орнына әкеп қойсақ, сонда сортталған болып тұрады. M деген массив ашам. Жариялаймыз M деген массив. Енді элементтердің бәрін соған көшіре саламыз. Сорттау деген жұмыс тұрайын.
Так. K деген элемент қояйық. Былай көшіреміз. Және K плюс плюс дейміз да артып жатады K. Көшіріп жатқан кезде. Бірінші нөлінші элементіне көшіреді. Одан кейін K бір болады мына жерде. Бірінші элементіне көшіреді. Сөйтіп бәрін көшіріп бара жатады. Одан кейін экранға шығарайық. Тексеріп көру үшін. Сол массивімізді, мына M деген массивімізді экранға шығара салайық. Дұрыс көшірген ба, дұрыс көшірмеген ба, соны тексеріп білу үшін. Тексереміз. Так, сандарымыз қандай еді? Сандарымыз қандай? 5, 4, 2, 3, 5, 4, 2, 3, одан кейін 2, 3, 0, 1, 2, 3, 0, 1, не? 9, 8, 7, 6. Дұрыс. Бәрі. Енді осын сорттай саламыз. Сорттағасын экранға тағы шығарып көреміз. Сортталған күйінде. Міне, бастағы сандарды көшірді, одан кейін сортталған. 0, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Дұрыс. Енді осыны сорттағасын қайтадан мына матрицаға көшіреміз. Кері қарай көшіреміз енді. Мына біреуді аламын. Мына жерде кері қарай жазамын. K тең 0 деп 0-ден бастайық басын. Маған керек жоқ енді маған. Алғашқыдағы жағдайын экранға шығарайық. Матрицаның алғашқы жағдайын одан кейін сортталғандағы жағдайын шығарамыз. Cout алғашқы жағдайы мынау. Одан кейін мынаны көшірді. Көшіргенден кейінгі жағдай. Міне. Ештеңе ауыспаған. Так, қай жерде қате кетті? Сорт дегенді алып тастап тұрсың. Мына жерде сорт дегенді жазуды ұмытып кетіппіз. Өшіріп алыппыз сорт дегенді. M қосу 12 еді.
мен ол жерде сорттады, одан соң қайттан өзіне апарып қойды. Міне, көріп тұрған болсаңыз, алғашқы жағдайы сортталмаған кезіндегісі 5 4 2 3 2 3 0 1 9 8 7 6. Одан кейін сортталған жағдай 0 1 2 2 3 3 4 5 6 7 8 9. Дұрыс. Міне, мына жерге жазуды ұмытып кетіппіз. Сортталған жағдай, алғашқы жағдай деп. Сортталған. Алғашқы деп басына жаздайық. Алғашқы жағдай мен сортталған жағдай. Точка сәтті қалып кеткен. Мықтыда точка сәтті қалып кеткен. Міне, алғашқы жағдай 5, 4, 3, 2, 3, 0, 1, 9-нан кейін оны сортталған түр. Осылай сорттасақ та болады. Егер де мына сорт деген функцияны дұрыстап істетіп білсеңіздер, мынандай орындарына қойып, әйтпесе қолдан сорттасақ та болады. Қолдан сорттау мынау деген жолы бар, мынандай әрбір элементтерін салыстырып отырамыз. Кіші үлкен болса орындарына ауыстырып отырамыз. Жарайды, мынаны жасадық. Өсу және кему тәртібімен. Кему дегені ол бағана reverse дегенді, reverse деген функцияны қолданамыз, дайын функцияны. Сортировка жасап болып көшірдік. Одан кейін мына жерде reverse жасаймыз да. Reverse M M қосу 12. M деген массивіміз, бір өлшемді массивіміздің ішін сорттадық. Одан кейін reverse жасаймыз да қайтадан көшіре саламыз. Қайтадан көшіреміз. Сосын мынау өсу тәртібімен болады. Өсу келесі кемею болады. Кему. Кему. Сотталған. Міне, көріп тұрған болсаңыздар, алғашқыда матрицамыз мынандай еді. 5, 4, 2, 3, 2, 3, 0, 1, 9, 8, 7, 6. Одан кейін өсу тәртібінде сотталған. 0, 1, 2, 2, 3, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Одан кейін кему тәртібінде сотталған. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 3, 2, 2, 1, 0. Дұрыс істеп тұр барлығы. Келесі. Өсу тәртібінде сортталған матрица элементтерін зигзаг түрінде жаңадан екінші матрицаға сақтау. Яғни өсу тәртібінде тұрған матрицамызды зигзаг түрінде жаңадан басқа матрицаға сақтау.
мыналар берілген болсын, алдын ала берілген массив жиым алдын ала берілген болса, зигзаг дегеніміз не? Яғни сортталған массивімізді былай қайттан мына жаққа қайтып, одан кейін былай қайту керек, сөйтіп сорттау керекпіз, керісінше. Так, онда алғашқы жағдай керек, одан кейін біз көшіреміз соны. Sort times. Өсу тәртібінде сортталған болады. Мен бәрі керек бізге. Өсу тәртібінде сорттадық. Одан кейін зигзаг түрінде көшу керекпіз. Зигзаг деген не екенін түсіндірейін деп жатырмын. Зигзаг деген былай көшу керекпіз, массив матрицамызды. Яғни мына жақтан бастап көшіріп бастаймыз. Мына бірінші элементі, екінші элемент, үш, төрт. Мысалы, әдетте осылай жазатын едік, кейін мына жерден 5-тен бастайтын едік. 5, 6, 7, 8. Бірақ бұл кезде 5 мына жер болады енді зигзагта. 5, 6 деп былай көшіреміз. 8, одан кейін 9 мына жер болады. 9, 10, 11, 12 деп. Осылай көшу керек зигзагта. Қалай істейміз енді? Өсу сотталған, енді көшіріп жатқан кезде тексеретін нәрселеріміз бар. Егер де қатарымыз жұп болса, нөлінші қатар болса, онда әдеттегідей көшіре бересің. Егер де қатарымыз тақ болса, онда кері қарай көшіру керек. Сондай бір шартты қою керек, тексеретін шартты. If I bölü жұп болса, онда мына түрде мынандай қылып көшерсің. Егер тақ болса айымыз, онда көшіруді басқаша, басқашалай
өсіреміз. Басқашалай дегенді қалай айтамыз сонда? Кему тәртібінде көшу керек та. Онда мына бір тексеруімізді мына жерге қою керекпіз. Else дейміз мына жерге. Так болса деген, яғни так болса онда мына жерді басқаша жасаймыз. Мына жерді онда былай жаза саламыз. Енді тексеріп көрейік. Міне өсу тәртібінде сұрыпталған, одан соң зигзаг түрінде шығып тұр. Қарасаңыз бәрі дұрыс жасап тұр. Яғни мына жерде жұп қатарларды нөлден бастап жұп қатарларды қадимгідей көшірдік. Өсу тәртібінде егер де тақ болып қалса, қатарлар тақ болып қалса, онда кері қарай көшірдік. Үшінші элементінен бастап, яғни соңынан бастап бірінші элементіне дейін сол қатардың теріс қарай көшірдік. Сонда кейін зигзаг түрінде кейін экранға шығардық. Сонымен соңғы есепті де істедік. Тапсырмаларды кейін жеке әрқайсыңызға беремін. Сау болыңыздар.